Мемлекет басшысының жарлығымен Парижде өткен жазғы Олимпиада ойындарындағы жоғарғы спорттық жетістіктері үшін ұлттық құраманың бірқатар спортшысы мен бапкері мемлекеттік наградалармен марапатталды. Атап айтқанда, дзюдодан Олимпиада чемпионы Елдос Сметовке бірінші дәрежелі барыс ордені, грек-рим күресінен ұлттық құраманың бас жаттықтырушысы Юрий Мельниченкоға үшінші дәрежелі барыс ордені берді. Парасат орденіне Олимпиадада күміс медаль алған Балуан Демеу Жатраев пен гимнаст Нариман Курбанов, және боксшы Нұрбек Оралбай мен дзюдодан қола жүлде иеленген Құсман Кырғызбаев және бірқатар жаттықтырушы ие болды. Ал құрмет орденімен Халықаралық дзюдо федерациясы президентінің кеңесшісі Алмас Альсенов, әйелдер боксынан Олимпиаданың қола жүлдегері Назым Қазайбай, 10 метрге пневматикалық мылтықпен нысана көздеуде үшінші орын иеленген Александр Лемен, Ислам Сатбаев және осы спортшылардың бапкерлері марапатталды.